Әйел кісінің жатырынан келетін қанға байланысты оны толғандыратын әрі қайта-қайта қойылатын сұрақтар. Ол намазын соған байланысты қояды ма, әлде ғұсыл алып намаз оқи береді ме? Және солардың арасында хайыз, яғни етек кір. Ол әйел кісінің жатырының ішкі жағынан белгілі мезгілмен келетін табиғи қан. Аллах оны өзінің даналығымен жатырдағы бала үшін қорек ретінде жаратқан. Әрі әйел кісі өзінен осындай қанның келгенін көрсе, ол хайыз болып саналады. Әрі оның қай жаста басталатына немесе қай жаста аяқталатына нақты белгі жоқ. Және оның ұзақтығының ең аз мерзімі де, ең көп мерзімі де нақты бекітілмеген. Сондықтан әйел кісінің әдеттегі үнемі көретін қаны хайыз болып саналады. Ал әдетте көбінесе оның хайызы не 6 не 7 күн келеді. Оның хайыздан тазаланғаны түссіз сұйықтықтың келуімен анық болады. Ал тазаруынан кейін әдетте мұндай сұйықтығы келмейтін әйел үшін қаннан тазарғанын білдіретін құрғақтықпен белгілі болады. Хайызы келген әйел намаз бен оразаны қояды, әрі кейін оразасын өтеп, бірақ намаздарды өтемейді. Истихада деп аталатын қан сұрауға келер болсақ, ол әйел кісінің жатырының төменгі жағынан әлде бір ауруға немесе тамырларының жаралануына байланысты мезгілсіз келетін қан. Хайыз бен истихаданың айырмашылығы, хайыз қанның қара түсті, қою, жағымсыз исті болып, шыққан соң үйіп қалмайтынында. Ал қан сұрау истихада қаны қып-қызыл түсті, сұйық және иіссіз болады, әрі шыққан соң үйіп қалады. Әрі жатырдан шыққан кез келген қандағы негіз оның хайыз болуында. Тек егер оның истихада екеніне нұсқайтын нақты дәлел келмесе ғана, өйткені бұл негізгі табиғи қан. Истихада қаны болса ауру секілді, ал негіз бұл адамның сау халде болуы. Истихада қаны келіп жатқан әйел намазын оқып оразасын ұстай береді, бірақ әр намазға оның уақыты кірген кезде дәрет алады. Әрі ол жеңілдік ретінде бесін мен асыр намазын ол екеуінің бірінің уақытында біріктіріп оқи алады. Әрі ақшам мен құптан намазында да тура сол сияқты. Бірақ ол әдеттегі хайыз келетін күндерінде намаз оқу мен ораза ұстауды қояды. Және истихада қаны мен хайызы бірге келетін әйелдің үш жағдайы болады. Қан сұрау қаны келуінен бұрын әдеттегі белгілі хайыз мерзімі болатын әйел. Ол әдеттегі хайыз мерзімінде намаз бен оразадан тыйылады да, ол біткен соң ғұсыл алып намазын оқи береді. Қан сұрау қаны келуінен бұрын әдетті хайыз мерзімі болмайтын, бірақ оның хайызының қаны басқа қаннан өзінің белгілі сипаттарымен ерекшеленетін әйел. Мұндай әйел хайыз қанының сипаттарын көріп тұрған күндерінде намаз бен оразадан тыйылады да, сосын ғұсыл алып намазын оқуды жалғастырады. Истихададан бұрын онда хайыздың белгілі әдеттегі мерзімі де сипаты да болмаған әйел. Ол хайыздың ең көп тараған мерзімін намаз және оразадан тоқтап отырады. Ал ол әр айда 6 не 7 күн. Ал босанғаннан кейін келетін нифас қаны туралы айтар болсақ, бұл әйелдің босануына байланысты жатырынан келетін тазару қаны. Оның келу мерзімінің ең арс мерзімі де ең көбі де жоқ, бірақ ең басым мерзімі 40 күн. Умму Сәлема Аллах елшісінің кезінде саллаллаху алейхи уассалам босанғаннан кейін қаны келетін әйелдер 40 күн отыратын деп айтқан. Әрі әйел адам жәннатта өз Раббысының разылығына және сый-сауабына қол жеткізу үшін осы үкімдерді білуге барынша ұмтылуы және намаздары мен айбадаттарына сақтық жасауы керек.